Жаңа еңбек заңнамасына сәйкес бұдан былай жұмысшылардың құқығы алдыңғы шепке шықты. Бұл жұмыс берушінің заң алдындағы жауапкершілігін арттырады. Енді кез келген мекеме қызметкермен ұжымдық шарт жасау қажет. Олай болмаған жағдайда жазаға тартылады. Тақырыпты тілші тарқатады. Қазақстан Республикасының еңбек кодексіне өзгерістер енгізілді. Жұмысшылардың құқығын қорғауға байланысты ұжымдық шарт 3 шақты әлеуметтік әріптестік аясында жүзеге асады. Олар әкімдік, кәсіподақ және мекеме арасында құрылады. Бұл жоба еңбеккерлердің жалақысын тұрақты алып отыру мен қызметкердің құқығын қорғалуына жағдай жасай дейді жауаптылар. Көріп отырсыз, мына 15407 мекемеде бар жоғы 3-9% ұжымдық шарт қабылданған. Қалған мекеменің барлығы бүгінгі таңда ондай мәселеге өкінішке орай назарын аудармай отыр. Енді заңды елемей еңбек келісім шартын жасамаған серіктестік басшылары заң алдында жауапқа тартылады. Бұл өз кезегінде көлеңкелі экономикаға жол бермейтін анық. Әсіресе қаладағы тойханада тіркеусіз жұмыс істейтін қызметкерлерге де еңбек заңына сәйкес бақылау жүргізілетін болады. Мемлекеттік тұлғаларда 100%-ға дейін жеткізіп отырмыз бұл ұжымдық шартты. Ал енді осына жеке тұлғалардың ішінде де бізде ірі орташа кәсіпорындарда көрсеткіштеріміз жаман емес, бірақ кіші кәсіпорындарда жаңағы біреумен барып жалдамалы жұмыс істейді дағыны ақшасын төлемей қуып жүрсе ертең оны қорғай алмаймыз. Сондықтан бізге осылардың бәрін адамдардың жұмыс жасаушылардың құқығын қорғау үшін бізге міндетті түрде осы ұжымдық шарттардың үлесін көбейтуіміз керек. Оны біздің еңбек инспекциясы мониторинг жасап жүргізеді. Сондай-ақ жиын барысында жалақы қарызы бар мекемелермен жұмыс барысында өндірістік жарақат алған жазатайым оқиғалар турасында да әңгіме болды. Өркен Мырзабек, Нұрғожа Мамилов, Садыр Абдуманап, жаңалықтар,